бізде сайысқа соңғы болып кірісетін болды Тәуекел Мүсілім. Тәуекел, ассалаумағалейкум инта достарға. Бір сұрақ, сен бойың қанша шынайш? 1.93. 1.93, бұл айтқан 2 метр қойын, де. Шын айтайын, басқа қатысушылар қарағанда сен кішкене жеңілірек болып жатыр, өйткені жерге 2 метр жақынырақ боласың. 2 метрге 7 сантиметр жетпейтін ұзын Тәуекел дәл бір тырналар ұшып бара жатқандай көкте қалықтап барады. Жай бара жатқан жоқ, Инстаграмдағы миллиондаған оқырмандарына мақтанып барады. Несі бар, бұл биікте дәті жеткен адамға ұшады. Сәлем жолдап жатыр, білмеймін кімге жолдап жатқан. Ол өзі бір бағдарлама жүргізіп келе жатыр. Тележүргізуші, актер. Актер, тележүргізуші, жүргізушілігін міне. Тәуекелге мына жер біз ыңғайсыз болды, барлығы да аяғымен түсіп еді. Тәуекел жатып келді мына жерге. Жетті. Қалай да болса жетті, аман есен. Тәуекел өзін түсіріп келе жатыр. Тағы да бір жоба жүргізіп келе жатыр қосымша. Бір бағдарлама жүргізіп келе жатыр. Мүмкіндікті кетірмейміз ғой. Пайдаланып келе жатыр, барлығын пайдаланды. Енді біз де сізді барынша пайдаланайық. Бірден сізге тапсырма. Бірден тапсырма берейік. Жігіттердің барлығына берілді тапсырма. 1 минут уақыт. Бәріне бірдей берілді ме? Иә, есеп әртүрлі, бірақ уақыт бірдей. Есеп берілді, 15 есепті Тәуекел Мүсілім бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 есептің 10 есебін шығарды. Өте керемет, енді төрешілерге береміз. Төрешілер қазір тексеріп, есептің дұрыс бұрысын анықтап беретін болады. Кезінде математиканы жақсы көретін. Жалпы өзім алгебра, математика, геометрия деген сабақтар. Мен де математика қатты жақсы көрдім, бірақ неге оқымадым, соған қазір жаман өкініп тұрмын. Жақсы көрдім де, бірақ оқымадым. Жақсы көрдім деген оқымайсың. Ол да болады. Ол да сондай сәттерде болады енді. 10 есеп шығарды, 9-ы дұрыс, демек көңіл орнында. Енді түйгенім, әлбетте бұл бағдарламаны көру керек. Барша қазақ елі, Дала батыл, негізі бастама өте жақсы. Біздің негізі Қазақстанға мұндай жобалар көп керек. Сол себептен бұйырса бірінші маусым жақсы болып көрерменнің көңіліне шығып жатса, бұйырса екінші маусымда түсірілсін. Сол екінші маусымға біз де қатысамыз. Міндетті түрде екінші маусымда кездесеміз деп ойлаймын, егер басқа жүргізуші алып қоймаса. Тәуекелге толы сайыстың соңғы нүктесін де Тәуекел қойғаны заңдылық. Міне, құрметті көрермен, Дала батылдың бүгінгі күнге басты бәсекесі осылай аяқталды. Алда шашасына шаң жұқпағандарды медальмен марапаттайтын боламыз. Кім жеңді, кім ұтылды, бірге көре.